Ойнаймыз. Айырамыз жеке. Соперник оңай емес. Соғуға болмайды, өйткені бұл несі орындықтан Нұрдәулетті соқпаймыз, хорошо? Нұрдәулет келеді, ұтсап кете береміз. Қызық болып тұр, до конца көріңіздер. Кім жеңеді деп ойлайсыздар? Қаншама командалар мына жақта. Біздің команда осы бесеуіміз. Бүгін ортаншы Асекеңді капитан, соперник айтшы, соперник кім? Тек қана қыздар. Қыздар түсті ғой. Ұтылып қалмай екен осы. Боксерлар. Холостяктар. Үшінші соперник. Жәкеңдер. Туса. ЗТБ, брат, красавчик. Бесінші соперник картоп. Мә, опасный. Футбол десе жан. Сендерге түспеген ме, шүкір. Иә, Нұрдәулет, барынша жай-жай ойнаймыз. Жай-жай ойнайсыңдар ма? Барынша, иә. Крупный счетпен ұтпаймыз. Соперник оңай емес, жігіттер. Соперник оңай емес. Қыздар түсіп қалайды. Бір очко бар бізде, құдайға шүкір. Оның өзі бір көмек шығар. Ал бастаймыз. Мынау қыз бала соперник қызық емес екен. Дыхание ушло. Первая команда ЗТБ, аутсайдеры. Вы чемпионы, молодцы. Вы чемпионы. Мен сендерге сенем, өзіме сенбесем де. Шал ташты деді қазір. Так, екінші аутсайдерлар Туса. Салам алейкум. Қалайсыңдар, аутсайдерлар? Молодцы, сендерге бір үміт бар әйтеуір сендерге. Эй, капитан! Эй, капитан! Салам. Бұлар енді білмеймін, бір төртінші орын алатын шығар енді, базар жоқ. Мына мен командам қалдықтар әйтеуір. Анау қалып қалғандар жинап-жинап берген әйтеуір. Ассалаумағалейкум, қалайсыңдар? Иә, иә. Мына ылғи мальчишникта кім соңынан шықса олар бере салған ғой маған. Қалайсыңдар, ей, қалайсыңдар? Все, сендерге дым сенім жоқ. Молодцы. Так, мыналар бүгінгі чемпиондар. Қыздар, привет. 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 Привет, чемпионы. Привет, чемпионы. Мынаның бәрі аутсайдерлар. Давайте, удачи. В общем, мен үйдегі бала шағаларға бір команда ашып бердім. Давайте, семейканың атын қорғап, аман есен бір гол болсын салыңдар. Менімен шықсаңдар, мен сендерге шанс беремін ғой, білесіңдер ғой. Все, жігіттер. Бұлар қандай атың, команданың аты? Қасқырандар. Кетші, жынды. С семейка. Семей қаласынан деп беріп. Сен семейка қалай кіріп алғансың? Қанша теңге бердің кіруге? Таныспен, акимат, анау мынау. Бүгінгі судья. О! Так, бұл футбол, обычный футбол емес, мынандай шариктің ішіндегі футбол. Ей! Шаршап тұр. Давай, давай. Әкел телефонын. Давайте, жігіттер. Ой-ой-ой-ой. Өте қауіпті ойын болайын деп тұр. Деп андай. Так, матч басталып кетті. И, о! Первый гол есть. Опа-на, Джасик забил второй гол. Все, бітті. 2-0 счет, пацаны выиграли. Қыздар осал емес. Тез бітіреді екен бірақ мына ұлдар. Че там, ей, Колян, қай жерден шықты? Че там, бір удар ұстаған. Екеуің жақсы ойнады. Біреуі голевой қылады еще, прикинь. Кім салды гол? Капитан. А, молодцы, молодцы. Жақсы жігіттер, тез бітіреді екенсіңдер, молодцы. Сендерге ризамын. Басын соқсын. Давайте, девчонки. Мяч в ворота забивай, не попал, не унывай. Мяч в ворота забивай, не попал, не унывай. Мяч в ворота забивай, не попал, не унывай. И опа! Молодцы! Мынандай деген қалай салмайсыңдар? Короче, мына жақта Вонти деген екінші команда бар екен. Қазір. Короче, біз ойнап тастадық, 1-0 мен ұттық. Енді мен голыма, ойбай. Мен голыма әдемі гол бермесе, красивый гол бермесе, турнир, значит, өтірік болып жатыр. Күтем мен красивый гол деген марапат күтем. Ей! Ей, мен сендерге не айттым, ей? Не айттым мен саған? Досым ау, мыналардан дым пайда жоқ. Қайтыңдар. Ей, мына міне ұрыс керіс, ұрыс керіс. Жәке, сендерге 2 миллион тіктім ғой мен. Ё-моё. Бага, 3000 теңге не үшін бердім мен саған? Үндеген жоқпын, әдейі. Ар жақта көріп қойды ғой, не істеймін? Көріп қойыпты ғой, құдай ау, мынаны сатып алып едік негізі. Гол керек. Так, ННН, пенальти, чё там? Мынау гол болса жақсы. Ой, ой, сосиска, кто по центру убьет? Сосиска. Так, пенальти Алиша. Забил, забил, хорошо. Так, пробивать второй, сосиска. Сосиска забил. Сосиска забивает. Опа, будущие чемпионы, мы вас верим, пацаны. Вот это вот уровень. Хопа. Опа. Бүгін мен команда капитанымын, так что маған бәрі мол. Сулифа! Сулифа! Подвойт етпеген ғой ол. Қыздармен. Команда осы бесеуіміз. Соперник айтшы, соперник кім? Тек қана қыздар. Өзінше болмашы маған, конкретно, өзінше болмашы. Біздің команда, как всегда, осы. Біздің команда кәні? Білмеймін. Кешігесің де жүрсің. Қашан қайтсың? Ассалаумағалейкум. Мен ойнап. Казспорттан көрсетсе деген, Казспорттан. Біздің бас соперник. Сәлем, қыздар. Қыздармен түсіп алдық енді, көреміз. Бүгінгі біздің команда осы бесеуіміз. Нұрдәулеттермен ойнаймыз. В общем, мына жақта ұлдар да қырылысып отыр. Футболда осындай болады ма, білмеймін. Мынау тренер. Короче, Нұрдәулеттер против Жанқоштармен ойнады, и кім жеңген без понятия. Соперник қыздар. Қыздармен балдар футбол ойнайды, в общем. Тем более айылар ғой. Дәл қазір блогерлардың арасындағы тартысты ойынға қош келдіңіз. Кет, кете бар. Кет. Кет. Я, мен қыздармен, осы қыздармен футбол ойнап отыр қазір. Ай, кешіресің ғой, хорошо? Мені ше, мама қыз болды деп ойлаған ғой. Жоқ, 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 сүйкімсіз қызсың. Ондайға да жетеді. Я, мен қыздармен, балдармен, қыздармен ойнаймын.